Хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Біз біргеміз. Елімізде осындай атауымен мұқтаж жандарға қол ұшын созу мақсатында акция өткізіліп жатыр. Челленджді Жас Отан жастар қанатының жергілікті белсенділері қолдап, қаладағы жалғыз тұратын қарияларға көмектесіп жүр. Зейнеткерлердің үйлерін қардан тазалап, маңын қардан тазалап, отын мен суын тасып беруде. Толығырақ Маржан Қасымбек тарқатсын. Өңірде бұл аязды күндер аз болғанмен қар жылдағыдан көп түсті. Галина Сидоренконың жасы 66-да. Қызы біраз жыл бұрын тұрмыс құрып, ұядан ұшқаннан бері жалғыз тұрады. Зейнеткер баспана маңындағы ақ ұлпаны тазалауға бір өзінің күші жетпегендіктен белсенді кейінгі буынды жәрдемге шақырған. Галина Сидоренкоға жүрегі мейірімге толы жастар келіп, көмек қолын созуда. Если можно туда немножко теперь. А туда кидать? А то у нас этот элеватор вот. Там потом тоже тает и вода. Зейнеткерде қарап тұрмай бағыт-бағдар беріп жүр. Жүздерінде күлкі, ал қолдарына күрек ұстаған жастар қарды құлшыныспен тазалап жатыр. Егістен менде құрғаламын башыны керек күректі қолыма күнде ала бермеймін десе де бос тұрмай қол қабыс етпекке қар тазалауды шештім. Қолым қабарып, шаршап қалған түгі де жоқ. Есесіне қарияның батасын алып, ризашылығына бөлендік. Айта кеткен жөн, қаланың өзінде мыңнан астам зейнеткер жалғыз тұрады. Мұндай жандарға қыста қолғабыс ету мақсатында Жас Отан жастары қаңтардың басынан бастап, біз біргеміз республикалық акциясын өткізіп жатыр. Бозбала бойжеткендер қар тазалап, отын мен су тасуға көмектесіп жүр. Бізге өзіміздің Instagram аккаунтымыз бар, соған жазады, мысалы көмек сұрайды, бізге осындай қар тазалау көмек керек, су тасуға деген секілді. Және біз соған қарап, біз сол адрестерге шығып, өзіміздің көмектерімізді көрсетеміз. Осы аптада бүгінгі таңда осы екі зейнеткерге көмектессек, ертең аптаның соңына дейін бізде тағы да 3-4 зейнеткерге көмектесу жоспарда бар. Біз біргеміз акциясы ақпан айының соңына дейін жалғаспақ. Маржан Қасымбек, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.